намазың, берік болсын ауызың, имам айтса маңы. Барлығы дәмді, керемет. Дейміз, осылай бас қоса берейік, жақсылық. Отырыс бір ерекше отырыс болып жатыр бәріміз. Кешіре сал қарызын, қиналғанын. Есік қағып тұр тағы 12 айдың сұлтаны туған. Қадір түнінде жаңағы дұға тілек жасап күтпеген адам бәрінен қорғалады деген. Сондықтан біз сол мұсылмандар үшін ең сондай қасиетті түн осы айда. Сол Атмосферасы осындай үлкен, жаңағыдай кең сондай жер таңдайды үнемі. Дастархандар да берекелі, керемет. Мысалы, бір жұмыстан шаршағанда или болмаса бір жасандылықтан шаршаған кезде осы Гаухар мен Жақсыбекті көріп бір демаласың. Сондай ниеттері таза, сондай адамдар. Барлық адамға ондай адам керек деп ойлаймын. Жаны рахат алатын, қараған кезде шынымен де сүйсінетін. Сол отбасыларыңа тек қана бақыт, береке тілеймін. Осындай. Анадан келді Рамазан. Ашықсаң да сабыр қыл, сауап табар шағың бол, маңайыңды малындыр шуағыңа. Оған түссе жаның бір, шексіз сыйдың барың бір, құрық кісен салып жүр құмарыңа.